Мә, тағы пранк жасайын деп тұрмын. Бүгін енді Фатимаға жасаймын. Ойын ойнап отырсыңдар ма? Немене мен қарай беремін ба мына баланы, мә екеуің. Өздерің қараңдар, надоел уже бар ғой. Шынтек маған ұстап Сәлем, бәріңізге қалайсыздар? Біздің таңғы асымыз дайын. Айша, Фатима, мен үшеуміздікі. Йогуртымыз бар, чайымыз бар қасымызда. Сөйтіп, ал бізге ас болсын. Сіздер таңғы ас ішіп жатсаңыздар, сіздерге де ас болсын. Түскіге палау жасайын деп жатырмын. Мен еттерін палаудың турамаймын, осындай үлкен қып салам. Палау піскеннен кейін барып, бірақ бетіне турап қоямын. Кейін алып шықтық, мә, күн жанып тұр. 40 болып тұр ал. Шыға алмадық, сағат 4 болып жатыр. Күн кішкене басылсын деп күннің басылғанын күттік. Енді 36-40 осы. Төртеуміз шықтық ал. Сразу тербет, ойбай тербет. Жүр, болды, келдік. Уже машина айдамағалы бір апта болды мағаншы. Уже шығып бағам ғой машинадан. Бірақ жарты жолдан кейін уже үйреніп кеттім. Қалай постоянно айдауға болады? Баратын жер жоқта, просто постоянно. Қайда барасың? Бәрі есіктің алдында бар, үйдің қасында түгіл. Без очереди пока отыр. Жоқ, отыра тұрыңдар қазір. Жібереді мына жерге деп. Бір 5 минут отыра тұрыңдар, сосын барасыңдар. Ойнайтын жерге барғысы келіп тұр ғой деймін Фатима. Айшаға да документ жинап жүрміз. Психдиспансер, наркодиспансер, туберкулез емес деген алдық. Мұстафа ұйықтап жатқан ғой. Ұйықтап жатқан жерінен тұрғыза салдық та, көзін бітіп ашты. Сразу камераға отыра қалдық қой, түсінбей қалдық, бірақ күшті сурет шықты. Андай, мен алып атыр, ал. Альбенимен бір сникер саласың. Әне соның қасында тұр. Айша екеуі бір шоколад алайық дейді. Мынандай жасақ қойыпты, прикиньте, 16 секунд қалды, біз алып үлгеруіміз керек. Камерамен, сенсорный экран. Сондай қойған ғой. Конверт дела керек болып кірдік. Папка да жоқ, конверт те жоқ, сонымен мынандай файлдан 13 түгін бір ақ ала сағасың ғой. 13 түк. Үйге керек болады бәрібір. Міне документіміз салу керек соны. Ау не енді, мынау не? Бургер жейміз деп. Бургерге келдік. Прикол да қылады ой. Бургер жейікші дейді да, сонымен жарайды деп. Келдік енді, жолдан. Мына іші салқын күшті болып тұр. Сәлем достар, домалақ достар. Кет. Бүгін мен өте бақыттымын, себебі менің любимый жеріме келдік. Және осыдан кейін мен екінші любимый жеріме барамын. Сондықтан сен бүгін бақыттысың. Екінші жерің қай жер айтып кетсей? Волейбол. Бұл волейболдан шығып кетті, волейболдар жабылып қалды ғой, сонымен балалар айтып жатыр, Айша жабылды деп едіңіз, жаман жаңалық деп едіңіз, енді қалай волейболға барып жүр деп. Паркта ойнап жүр. Анда деген негізі бізді жауып тастағанда, бірақ деген себебі біздің тренеріміз ауырып жүр. Ауырып жүр да. И короче, біздің елерді тренировкаларды, андай өтелмеген ақшаларды қайтардым айтпақшы. Скоро қайтарады. Осы бір күнде қайтарамыз деп айтқан ғой, короче, басқа спортзалға ауыстырамыз деп, басқа тренермен. Бірақ просто занятияны ауыстырып тастайды да. Мен соған барым келген негізі, потому что андай популярный жерде, Абу Барина. Но ол жер Есентай мол жақтарда. Ой, жақын ғой бізге. Иә? 20 минут. Жақын. Короче, бұл паркта ойнап жүр, бұл паркке, жаңа подружкасы келеді, екеуі паркке барып ойнайды со. Не басқа не айтасың? Кешегі менің пранкым қалай кетті, қызым?
көзі кетті. Мына кісі не дейді екен, осы кісіге пранк жасасам ба екен, қалай жасасам екен, комментарийға жазыңдар, Мұстафаға қандай пранк. Маған кекс берді. Кел дейші Мұстафа, Кел, үшкі дейін деп отыр. Опана. Ой, кепкамнан жасқан матсың. Что это, наггетсы? Привет. Мұстафаға беріңізші. Үйге біреу бар. Аяғы ұзын, Мұстафа ойнайтам меніңше. Давайте одно быстренько. Келдік. Мынау жеткенше бақырып жылады ғой масқара. Мен, бағана таңертең ұйықтап тұрам да, кішкене жатам, Мұстафа еңбектеп жүрген қасымдашы. Сосын қолымды көтерем да, бір 5 минуттай жатам Мұстафаға қарап, сосын қолымды, телефонымды алам да, бүйтіп қарай берейін десем, қолым істемей қалған ғой. Қолымдағы сотка бүйтіп, мына ерімен, мына қырымен түседі, бүйтіп ше. Мына жерім бассам, ауырат соқылдап, көгеріп қалар мекен енді. Қолым істемей қалған, 5 минут емес, бір 3-4 минуттай жаттым бекен, сонда өзім білмей қалған ғой, қолым істемегенше. Қолыммен алдым да, бүйтіп, сотка қарайым деп, бүйтіп тұрған кезде, қолым ұстаймай қалады ғой. Мына ерім. Ашмайды, ауырат тура, бүйтіп, соқ бітіп. Ана күйеуі ұрғандар ұқсап, көзім көгерер мекен деп едім, жоқ, қасым. Көзім көгерер мейші. Ойнатып жатыр ана. Екеуін магазинге жұмсап жатырмын жатып. Ысып кетті үйдің іші, вентилятордың қасында жатырмыз. Мороженое мен соқ әкеңдерші тастайын деп жатырмыз именно. Тағы пранк жасайын деп тұрмын. Бүгін енді Фатимаға жасаймын. Алдында Фатимаға Айша жасады ғой. Бір бала жазыпты комментарийға. Бүйтем да, Мұстафаны алып келем да, жындан. Қазір Айшаға айтып қойдым. Мұстафаны алып келем да, қараңдаршы, қарамайым мен мына баланы, надоел уже деп. Тастап кетем. Сосын Айша алады да, ойғыш, мен де қарамайым деп Фатимаға, тастап кетеді. Айша екеуі келатыр. Айша екеуміз сөйтеміз, Фатима не істейді екен, Мұстафаға қарай ма жоқ. Неге мен қарайым демекен, енді бала ғой әлі кішкентай. Реакциясын көрек, может ойната ма, мейірімділігі ұстап. Мұстафа бүгін вообще мазасы жоқ. Жыбыр-жыбыр етіп, бәріміздің қанымызды ішіп жатыр енді. Соны пайдаланып, қазір Фатимаға білдірмей істеуге тырысамыз. Айша, дайынсың ба сен? Мен де дайын. Міне мынандай Мұстафаның киімімен осы камераны жабам. Неге өстіп қойдым. Жауып қойым керек қой, оның қыз білікпеді айтпесе. Жабылды, айбай, көрініп қалды. Так, мына жағын қалай жапты ма? Все. Болған сияқты Мұстафадан жауып кетті. Кеттім мен, Мұстафаны алып келейін, Айшаны бәрін. Давай, ладно, тут эту подушку ставить. Жоном. Вот, уже проверили, что там нужно. Это головоломка? Да. Вот посмотрим, что там делать. Сейчас это. Смотри, вспоминаем. Вот, вспоминать. Ойын ойнап отырсыңдар ма? Почему я так быстро хожу? Немене мен қарай берем ба, мына баланы, екеуің.
өздерің қараңдар, надоел уже бар ғой. Жұрт маған ұстатып қоя береді осылар. И что тут нужно делать? Может быть, Вам нужно привычно смотреть? Если вам привычно, да. Не знаю. Может быть, тут... Я не буду смотреть! А сейчас смотри. Жаным, Кирилла, қара. Қара, Кеттім мен, өздерің қараңдар. Я не верю совсем. Я не верю. Это был правильно, Мустафа походу. Canım. И бұл жай пранк болған балам. Саған емес негізі, анаған ғой пранк. Сөйтіп сүйенерге ойбу. Фатимаға жасаймын деп, Мұстафаға жасап кеттім ғой. Ой, Понятно, что тут нужно делать. Фатима, сен қарадың ба балаға? Вроде дождь. Вообще. Фатиманың реакциясын көрдіңіздер менің пранкыма. А где видео? Сен көрмедің ба камераны? Жауып қойдың ба мен? Бұл пранк Фатимаға емес, Мұстафаға болып кетті ғой. Жаным, мен просто ойнап істедім балам. Я не Ойбай, верю. ренжіме. Мына подписчиктер жазды маған сөйтіп істеңізші деп. Почему ты не поверила? Сен неге сенбедің? Меня. А? Потому что мама не может меня бросить. Мама, потому что не может меня бросить дейді. Мамам тастап кетпейтініне сенем деп отыр ғой. Вообще не қылмадың ба, не қорықпадың ба? Хотя мен істедім ғой, балам тастап кеттім ғой. Сонда да сенбедің ба? Пранк екенін біліп қойдың ба? Да, қазір өзіне камераны көрсетіп тұрып сұрайықшы. Айтшы ал қызым, неге сенбедің деймін? Ну потому что вы меня не можете қалдырып кеткен. Вот, көрдіңіз. Мен сен емес, Мұстафаны қалдырып кеттім ғой. Мына жерге камераны мына жерге қойып, үстін жауып кеткен ғой, көрмей қалған ғой. Фати деймін. Сонымен, Не верю. короче, пранкым өтпей қалды ма саған? Бала жылаған кезде не істедің? На, вообще, хватит его, я не подняла его. Да, құлап көте жаздады ма? Айша екеуміз, Айша сен айғайлап жүрген қалай кетті баламды жылатып. Мұстафаны бақырып жүрдің ғой, айғайлаймын деп. Жынды қыз. Короче, сіздер жаса деген пранкты жасап көрдім. Оказывается, қызым сенімді екен, мен оны тастап кетпейтініме. Сол үшін пранкым өтпей қалды. Енді басқа жазыңыздар, қайтадан басқа пранк жазыңыздар. Осымен менің влогым, пранкым аяқталды. Соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Егер пранкке тағы идея болса, комментарийға жазып кетіңіздер, міндетті түрде істейтін болам. Егер аттарыңызды айтпасам, ренжімеңіздер, бірақ сіздердің идеяларыңызды істейтін болам. Сонымен рахмет айтам көп-көп. Сау болыңыздар, пока-пока.